На что ты готов ради своей страны? Пойти воевать. Готов? Да. Құдай сақтасын, бір жан-жақтан соғыс болып қалса, дайынсың ғой? Дайын. На что готов ради страны? Умереть. Дайынсың ба мысалы соғысқа? Конечно. Елді қорғауға. На что готов ради своей страны? Да ну на все, как деды наши, на смерть, наверное. На смерть готовы? Да. Ал елімізге құдай сақтасын біреулер сырттан келіп жау келсе, сол мемлекетімізді қорғауға дайынсыңдар ма, дайын емессіңдер? Дайынсың. Вдруг шақырып қалса. Бүгін біз Арбаттамыз, басты мақсатымыз біздің жастарымыз болсын, Қазақстан азаматтары жалпы, басқа ұлттар болсын, қазағы болсын, басқа да елімізді қиын қыстау жағдайда қорғауға дайын ба, қорғауға дайын емес па? Қаншалықты патриот? Соны білгіміз келіп тұр. Мысалы, мынау қазір көрсем сіздерге Ресейде осындай бір опрос жасаған. Сол кезде көп адамдар өздерін патриотпыз дейді, бірақ жеме-жемге келген кезде, отанын қорғауға, отан үшін өлуге дайынсың ба деген кезде өздерінің мағлұматтарын бермейді. Можно тогда попросить оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых... Не хочу. Почему? Ну зачем мне это? Так ты же сказал... Не, ну на такой я не готов. Нет, а это на патриотизм. Есть патриотический список, можете, пожалуйста, нам оставить свои данные, и в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина, почему не готовы? Осы жастарымызды Арбатқа келіп, жастар болсын, басқа ұлттың өкілдерін болсын, көргіміз келіп тұр. Қаншалықты патриот екен, қаншалықты соғысқа баруға дайын екен. Өздерін ат жөндерін, телефондарын берем екен, бермейм екен, көрейік. Сен өз еліңді жақсы көресің бе? Жақсы көремін. Отаныңды қорғауға дайынсың ба? Дайын. Мысалы, Құдай сақтасын, бір жан-жақтан соғыс болып қалса, дайынсың ба? Дайын. Дайынсың ба мысалы соғысқа? Конечно. Елді қорғауға? Мысалы, елімізге Құдай сақтасын біреулер сырттан келіп жау келсе, сол мемлекетімізді қорғауға дайынсыңдар ма, дайын емессіңдер ме? Дайынсың. Готовы ли вы служить Конечно. народ там? Вдруг там позовут? А что, выбор будет? А вдруг там война, что-нибудь? Готовы ли вы защищать Родину? Конечно. Бәріне дайынсыңдар. Соғысқа да дайынсыңдар. Точно? Онда ат жөндерін жазып кетсе аласыңдар ма? На всякий случай, если вдруг әскерге шақырып қалса деген. Құдай сақтасын, елін аман болсын. Жастарымыз мысалы, егер әскерге шақырып алса, сен өзің ат жөніңді қалдырып аласың. Аралап, бақсы кетейін. Ат жөнін жазыласың, ат жөнін келіп, онда. Вы можете свои данные оставить, на всякий случай? Конечно. А можете вы оставить свои данные на всякий случай? А что, уже забирают? Нет, просто такой вопрос. Вы, если можно, тоже. Автомат-то держать умеешь? Варианты, либо убегут со страны, либо пойдут. Все, спасибо вам. Все, счастливо. Счастливо. Яғни біздің елімізде басқа ұлттарда жерімізді сақтауға, қорғауға дайынбыз дейді.